Сәлем, сәлем, қыздар, жігіттер. Тікелей эфир Алматы қаласынан нейрофизика курс жүргізушісі мен Сықақбай шақыр. Сіздермен алдағы уақытта мен боламын. Сәлем, сәлем. Так, қас, сәл тағы да күте тұрай, қадындар жазы. Қосылатын шығар. Сәлем, Махинур. Так, сәлемет сіздерме. Так, 102 адам. Жақсымын, рахмет, өздеріңіз алайсыздар. Так, сәлем, сәлем. Уалейкум ассалам. Біздің әкім алтын ғой. Бұдшыт болып тұрған біздегі скверді. Қараңыздар, қандай керемет қылды. Барлығын тазалап, әп әдемі қылып қойды. Так, сәлем, сәлем. Жақсымын, рахмет, өздеріңіз қалайсыздар. Сәлем, сәлем. Так, 120. Ага. Кездесуден кейін қайтып бара жатырмын үйге. Так, Қостанай дейді. Сәлем, Қостанай. Бастаңыз дейді. Так, привет, привет. Ага, прямойыңыз қашан басалы деп тосты қой құрсын. Айтпаңыз көп болды кірмеге. Қалай болды кездесу? Кездесу керемет болды, өте жақсы болды. Оқушылардың құрметі тым қатты болды, тым асырып, соған кішкене ыңғайсызданып, сол жағы болмаса былай күшті болды. Курс майға дейін, курс жаздың бірінші айына дейін созылады. Аха, ал енді бастайық, көп созбай, сәл 10-15 минуттай сөйлейік, сонымен жетеді деп ойлаймын. Сонымен трансляцияның тақырыбын көрген шығарсыздар, бірінші курс студенттеріне кеңес деп жазылып тұр. Бірінші курс студенттері бар ма мына жерде? Плюс қойып жіберейікші, плюс деп, шапалақ деп па, мен деп па, бар деп па, білмеймін. Бірінші курстар бар ма бізде мына жақта? Әлде тек 11 сыныптар ма? Бірінші курс бар болса тіпті жақсы болады. Бірінші курстар бар екен, бір адам болса да керемет болушы еді. Аха, бір адам емес, одан да көп екен. Узкоглазый петух. Рахмет. Так, сонымен жалғастырай депім ғой, бастайық. Сонымен мен бірінші курс трансляцияның тақырыбы бірінші курс студенттеріне кеңес. Кейбір жоғарғы оқу орындарында сабақ басталды, екі апта болып қалды, кейбіреуінде енді басталады. Енді менің айтарым бірінші, тұрмыстық жағдайға байланысты жатақханада тұрамыз, жатақханада тұрамыз, көршілерімізді. Енді ең бірінші, көршілерді қарау керек. Көршілеріңіз қандай, егер сіздің типіңізге жатты болса, онда ол адаммен бірге тұрған дұрыс емес. Ауысып кетуге болады, басқа комнатаға көшіп кетуге болады, басқа қабатқа көшіп кетуге болады, бәрін істеуге болады. Жатақхана бермеді қазгу. Жақсы, жатақхана бермейтін болса, онда туысқандарыңызда тұрасыз, немесе кімдермен бірге, басқа балдармен бірге жиналып тұрасыздар. Енді ең бірінші тұрған кезде тұрмыстық жағдайға байланысты өте маңызды дүние. Ең бірінші неге мән беру керек? Адам өзі қандай, соған байланысты өзін іздеу керек. Егер мысалы сіз хитрый болсаңыз, адамдар болады ол деген бір жаман дүние деп айтпайды, адамның өзінің хитрысы болады. Кейбір адамдардікі жақсы болады, кейбір басқа адамдарға, өзге адамдарға зияны тимейтінде кейбір адамдардікі тиеді. Енді болсаңыз, яғни шустрый адам болсаңыз, онда сіз тек шустрый адамдармен бірге тұрсаңыз жақсы болады. Егер сіз лапух болсаңыз, аузың ашық, онда сіз өзіңіз сияқты лапухтармен бірге тұрсаңыз дұрыс болады. Өйткені егер сіз лапух болып хитрый адаммен бірге тұрсаңыз, ол сізді алдай береді, сөйтіп уақытыңыздың барлығы сонымен кетіп қалады, барлық нәрседен қорғалып қоясыз. Түсінесіз ба? Егер сіз мысалы три болып лапух адаммен бірге тұрсаңыз, алдай бересіз, қорағатқа берген сияқты өзіңізге күнәларды былайша кезде комбомен жинап жатасыз. Ол да өте нашар дүние. Сондықтан өзіңіз қандайсыз, өзіңіз сияқты адаммен бірге тұрған ең бірінші мәселе осы тұрмыстық жағдайға байланысты. Енді келесі, егер жаныңыздағы адамдар мысалы сабақ оқымайтын адамдар болса, енді мен айтпай-ақ, өздеріңіз де білесіздер, адам қай нәрсеге үйренеді. Жақсы нәрсеге қарағанда ол жаман нәрсеге көп үйренеді. Бәріміз жаман нәрсені жақсы көреміз, жақсы нәрселерді жасағымыз келеді, жақсы нәрсеге тез үйренеміз, жаман нәрселерге деген. Сондықтан жаныңыздағы адамдар қандай,
Егер оның жаман қасиеттері көп болатын болса, онда ондай емес, бірден ауысып кету керек. Өзіңіз сияқты адамдарды тауып алып, өзіңіздің типіңізге байланысты адамдармен бірге жалғыз тұрсаң, проблем жоқ, тіпті керемет. Кім жазып жатыр? Ердана Дәулетов, иә? Аха. Жалғыз тұрсаң тіпті керемет, ешқандай проблем жоқ. Өз өзіңмен сабағыңды оқисың, қыдыратын кезде қыдырасың, балалармен кездесіп, проблем жоқ, бәрі нормально ондай кезде. Ал егер біреумен бірге тұратын болса, өзің типің қандай, сол өзің типіңмен байланысты адамдармен ғана бірге тұрған дұрыс. Өйткені көптеген балалар қиналып жатты. Соған байланысты айтып жатырмын, өзім студенттік өмірді өткеннен кейін барып осы мәселені айтқан сол. Енді келесі мәселе, сабақ басталды. Сабақ нәрсе, тұрмыстық жағдай осымен бітті. Сабақ жағдайға байланысты не айтамыз, иә? Бірінші сабақта қалай көріндіңіз, ары қарай тура солай кете береді. Бірінші сабақта қалай көрінді? Егер бірінші сабақта онша көрінбей, тақтаға шық десе, тақтаға шықпай шығарған, мынандай есеп шығар десе, сол есепті шығара алмай қалсаңыз, иә, мысалы, онда ары қарай басқа сабақтарда қанша жақсы оқысаң да, қанша артынан, мұғалім артынан қалмай, артық жұмыс жасасаң да, бәрібір ол сенікін қабылдамайды. Барлық жерде солай. Мұғалімнің көзіне бірінші рет қалай көзге көріндің, тура солай ары қарай кете береді. Сіздер ма? Сондықтан ең маңыздысы бірінші күннен бастап дұрыстап сабақты оқу керек. Сонда ғана бәрі жақсы болады. Енді университеттің жүйесін көп адамдар түсінбей жатқан шығар, ә? Қазір ол бір түрлі университет пен мектепті салыстыруға болмайды. Екеуде екі түрлі дүние. Мектепте оқығың келсе де, сабақ оқығың келмесе де, сабақты оқисың. Жоғары оқу орындарында олай емес. Ешкім сабақ оқы деп айтпайды, ешкім сабаққа кел деп те айтпайды. Сабаққа келмесең, ешкім сені ұрыспайды, иә? Мысалы, үй жұмысын жасамасаң да ешкім ұрыспайды. Лафа дейді, иә, былайша айтқан кезде. Әр адам өз үшін оқиды, иә, жоғары оқу орнында. Сондықтан әр жерді бөліп тастайды, иә? Мысалы, бірінші семестр бізде қашан бітеді? Бірінші семестр бізде мұғалім алдыңғы партаға отырса, мұғалім есіне қалсын. Міндетті емес, бірақ алдыңғы партада отырған да жақсы, иә. Тағы да не айтқым келеді? Семестр сіздерде қашан бітеді? Жаңағы неде бітеді? Қыста бітеді. 90 айының соңында жаңағы семестр бітеді. Сессия тапсырасыңдар. Енді қазір таңда балдарды бөліп тастайды, иә? 7 апта оқисыңдар. 5-ке 7 апта болады. 7 аптаға бөліп тастайды мысалы. Әрбір сабақ 5 балдан деп, әр мұғалім өзі біледі қалай қоятын. 5-5 балдан бөліп тастайды. Соңғы 2 аптада мысалы бақылау алу мүмкін 20 балға, стресс алу мүмкін 20 балға, диктант алуы мүмкін деген сияқты. Енді әрбір 5 балды, егер бір рет 5 балды 5 балдан ала алмай қалсаң, ол бітті қадалдың деген сөз. Әрбір сабақ сайын 5 балдың ең болмағанда 4-ін алып отыру керек. Сабаққа қатысқың келмесе де, түсінбей білмеймін, жаңдағы біреуден алда көшіре сал, жаңдағы біреуден алда жазып ала сал, айтып бере сал. Бәрібір ең маңыздысы ол жерде сол ұпайды алып алу. Егер сол күн сайынғы берілген ұпайдың ең болмаған біреуінен айырылып отырсаңдар, ертең ол өте үлкен ұпай болады. Сондықтан ертең қиын болады. Күнделікті сабаққа қатысып, күнделікті сол берілген ұпайлардың барлығын алып отыру керек. Ең маңыздысы ертең үлкен қиын болады. Мен де жүрдім. 5 балл дейді, ну, ничего, бір күн мады, 5 балл ештеңе етпейді деймін. Екінші күні мысалы, бәрі есеп шығарып отыр, мен ең артында отырмын, ұйқым келіп. Сонымен тағы да 5 баллын жоғалтып алдым да, соңында 10 балл жоғалтып алдым. Рубешкаға берілген мысалы, рубешка мысалы бізде 30 балл деді бір сабақтан бір кезде. Сонда мен 70 баллдың, менде уже 10 баллы жоқ. Сонда ма, сонда ары қарай қиындай береді. Сондықтан әрбір сабаққа барған сайын қанша ұпай берілді, мұғалімнің өзі айтады, бүгін осындай ұпай разыгрываться етіледі деген сияқты, осындай балдар ойнатылады 7 балл 6 балл деген сол сияқты. Сол кездерде сол берілген ұпайдың барлығын бірден жинап алу керек максимум мәнінде. Түсінесіздер ма? Сонда ертек бақылау жазған кезде коллоквиум болады, дикт болады, сол кезде оңай болады. Сосын сабақтан қалмауға тырысу керек. Өйткені сабақтан бір рет қалдың, екі рет қалдың, мұғалімнің есінде қаласың. Ол жақта әрбір мұғалімнің өзінің черносқа кіріп кетсең, бұл ары қарай қиын болады. Сондықтан әрбір берілген тапсырманы орындап отыру керек. Орындай алмайтын болсаң, жақсы оқитын бір адаммен танысып алу керек, сонымен бірге жүру керек. Онда тұрған ештеңе жоқ, тамағын алып бер, обед алып бер, білмеймін, қыз болса шоколад алып бер, гүл алып бер, білмеймін,
инстаграм бір жерге кіріп алды да лайктарын басып таста деген сияқты. Жақсы оқитын адамдармен бірге жүрсең ары қарай қиын болмайды. Соларге әйтеуір білмесең де ілігіп кетесің, солармен бірге жүріп үйренесің. Ең маңыздысы сол. Енді келесі айтқым келген нәрсе, ол мұғаліммен ерегісуге болмайды. Мұғаліммен ешқашан ерегіспеңдер. Саған бірінші тиіссе де жаңдағы көршің мысалы кінәлі болып тұрып бәрібір үндемей жақсы кешіріңіз деген дұрыс. Өйткені бір рет мұғаліммен ерегестіңіз ба, бір рет мұғаліммен ұрыстыңыз ба, ол бітті, есіңізде қалады, сол кісінің есінде қалады, болды, сонымен ары қарай қанша сабақ оқысаң да ол сені құлата береді, құлата береді. Ол онымен ғана бітіп қоймайды, өйткені ол мұғалімнің ар жағында өзінің де таныс мұғалімдері бар и сөйтіп кете береді. Басқа мұғалімдерге айтады, мына бала менің сабағыма келмеген, мына бала менімен бірге ерегескен, мінезі жаман, сондай бала екен дейді да, ол бала мына баланы алда құлатып таста деген сияқты. Сондай жағдайлар көп орын алады, сондықтан мұғаліммен ешқашан ерегесуге болмайды. Ол до конца соңына дейін барды. Мен кейбір жағдайларды білемін, тіпті дипломды да бермеген жағдайлар болды. Бірінші курста бір рет ерегесіп қалды, төртінші курсқа дейін артынан қалмай, соңында диплом алмай қалды ана бала. Өйткені кейбір жоғарғы оқу орындарындағы профессорлар оған ректорлар да сөйлей алмайды, декан түгілі ректор да аузын аша алмайды кейбір мұғалімдерге. Олар өйткені атақ пен даңқтары өте көп, неше түрлі кітаптар жазды, неше түрлі ғылыми жобаларға қатысады, сол жобаларды жасап та жүрген шығар ол кісілер. Сондықтан мұғалім, мектептегі мұғаліммен салыстыруға болмайды. Жоғарғы оқу орындағы мұғалімдер олар өте үлкен ауқаттар, сондықтан оларға қарсы тіс шығаруға болмайды. Жағымпазданудың маңызды көп па? Студент болғанда өте көп. Аттал Хасанов, өте жақсы айттыңыз. Жағымпазданғанда беспалевна дегенді білесіңдер ғой. Беспалева жағымпаздану керек. Өйткені мұғалімдер де олар ақымақ емес, олар біліп тұрады, ма бала маған жағымпазданып тұр деп. Кейбіреу жағымпазданатын адамдарды жек көреді және ары қарай қиын болады. Жаймен ғана жағымпаздану керек. Кішкене бетімен ғана, білдіртпей, ақырындап қана активный болу керек. Сосын сабақты түсінсең де түсінбесең де бәрібір қолыңды көтересің да активный болып отыра бересің, сабақтарға қатысып қалжыңдап деген. Сол кезде мұғалімнің есінде жақсы қаласың да ары қарай мысалы бал жетпей жатса, бал сұраған кезде ол кезде де оңай болады. Жағымпаздану беткі жағдаймен жағымпаздануға болады, қатты емес. Жағымпаздану деген мынау екен деп олай болмайды енді әрине. Барлық жерде коррупция дейді, барлық жерде коррупция. Сіз барлық жерде оқыған жоқсыз. Мен бағана бір кісінің комментарийін оқып қалдым. Мысалы сіз деген СДУ-да оқыған жоқсыз, КБТУ-да оқыған жоқсыз, Мехмат-та оқыған жоқсыз, физтех, химфакта оқыған жоқсыз, АУС-те оқыған жоқсыз, барлық жоғары оқу орнында оқыған жоқсыз. Сондықтан егер білмейтін нәрсе болса, ондайды оны айтудың қажеті жоқ. Өйткені коррупция кейбір жерде бар да шығар, мен білмеймін, өйткені өз көзіммен көрген. Коррупциясы жоқ жерлер олар өте көп. Мен оған КБТУ, СДУ, Мехмат, физтехті жатқыза аламын. Сонда мұғалім үшін оқу керек па, әлде өзің үшін ба? Әрине өзің үшін. Енді өзің үшін оқыса, оны мұғалім көреді, саған тиісті балдарыңды береді. Әрине адам өзі үшін оқу керек. Мен Қазақ ұлттық университеті Мехматта оқыдым. Енді келесі айта кететін мәселе, наглый адамдар бар ма арамызда? Наглый. Мысалы, сенің білімің 3, мысалы математикадан, бірақ сен барасында 4 емес 5 сұрайсың мұғалімнен. Бар ма ондай адамдар? Жағдай болды ма сіздерде? Мысалы математикадан 3-ке білесің, мысалы физикадан бәрібір білмеймін, ағылшыннан, тарихтан білмеймін, бірақ барасында мұғалімнен 5 сұрайсың. Ондай адамдар бар ма? Жоқ дейді, такылғар дейді. Жаман, сізге қиын болады. Жоғай, онда жоқ шығар. Нұржан Әлібек, сізге де қиын болады. Қиын болады, шынымды айтамын. Егер ондай қасиеттеріңіз жоқ болса, өйткені мен сияқты ертең қиындар. Мысалы егер 75 ұпайдан төмен қарай түскен, ол 3 болады да, 75 пен 90-сы 4, иә. Егер сенің ұпайың 60 болып тұрып, сен мұғалімнен 75 емес, мысалы 70, 74 емес, мысалы 80-90 сұрасаң, нормально да ол кезде. Өйткені сөйтіп сұрап, стипендияны алып, президенттік стипендияны алып, мұғалімнің жанында жүріп, неше түрлі заттан адамдар бар. Ал егер бал сұрау білмесең, ол қиын болады ертең. Мен шынымды айтайын, өз көзіммен көрдім, правильный болып жүрген, білмеймін, бір шетінен дұрыс шығар, бірақ қиын жоғарғы оқу орын. Қоршаған ортаның барлығы жаңағындай наглый болады, барлығы ұятсыз болады, араларында қалып қоясың, мен сияқты қалып қоясың, қиын болады. Сұраймыз бір. Сұрағанда просто сұрай беру керек. Ол сен мысалы оқыдың сол сабақты. Наглость — это второе счастье. Самат Байдусенов мырза өте жақсы айтты.
наглый болу керек, сұрау керек. Ертең оқиым, жаттайым, не істейім деп, упертый болу керек. Қоймай қою керек артынан, қалмай қою керек. Қайта-қайта сұрай беру керек. Өйткені менің ұпайым 60 екен, ары қарай 5 балдың өзінде мен сұрамаймын. Не үшін сұраймын? Мен өйткені білмеймін ғой. Басқалар сұраса сұрай берсін деп жүрсеңіз, оны сүйіп кете береді. Ары қарай басыла бересіз, басыла бересіз. Мен өзім жағдайымды айтып отырмын, қиын болады. Сондықтан сұрай беріңіз, ол ештеңе етпейді сен. Бір рет сұрадың, ол саған 90 қойды, сен стипендияны алдың, барлық сабағын бес. Сенде ішкі мотивация пайда болады. Және сен ары қарай ана мұғалімнен, егер басың істейтін болса, басың, миың бар болса, сен ол мұғалімнен ұяласың да, сен одан саман оқи бересің. Ал егер ұпай сұрамай мен сол 60-пын, 60-пын деп жүре берсең, онда ары қарай оқығың да кейін. Мен стипендияға бәрі жете алмайды екенмін ғой, бағалым 60, онша оқи алмаймын, түсінбеймін, мына мамандық маған ұнамайды деп. Сөйтіп ары қарай кете бересіз. Сондықтан наглый болған дұрыс. Мұғалімдердің артынан жүгіре беру керек, жүгіре беру керек. Мұғалімнен ұят деген әңгіме ол дұрыс емес. Самат Байдусенов қайтадан дұрыс жазып жатыр. Мұғалімнің артынан жүгіре беру керек, жағымпаздану беру керек. Өйткені ол кісілер сондықтан оларға ұнайды. Оның артынан адамдар жүгіріп жүріп, одан бал сұрап, жалынып, жылап, оларға ұнайды ондай нәрсе. Ол мектеп емес сіздерге жоғары оқу орны деген. Мынандай трансляциялар біздің кезімізде болған жоқ. 4 жыл бұрын ешқандай ВКонтакте әлеуметтік желісінде, ешқандай желілерде ондай трансляция болған жоқ. Біз білген жоқпыз, бізге қиын болды. Ал сіздерде бәрі жақсы. Мен қазір бір-екі ауыз сөз айтып жатырмын. Оны ең болмағанда сіздерде бір адам соны түсініп пайдасы десе, маған сол өте жақсы болатын еді. Өзің так қалай шын білім барлығы болады. Так жарайды, ұят деген ұғымды дұрыс түсініңдер. Бағана жазып жіберді ғой, деймін, ұят емес па деп. Ұят деген ол басқа, ұят деген білмеймін қалай болады. Ұят деген ол мүлде басқа нәрсе, бағана нәрсе, ол ұят емес. Ол адамның тәртібіне байланысты, бірақ мен осындай прямоймын деп жүре берсең, онда қиын болады. Жоғарғы оқу орнында өйткені жүйе өзі солай, жүйе солай қалыптасып кеткен. Менің айтып отқан сөздеріме жаңағындай қарсы шығып та жатқан адамдар бар шығар. Ол жүйені мен ашқан жоқпын, ол жүйені мен орнатқан жоқпын, ол солай болып кеткен. Сіздерге ертең қиын болмасын деп кеңесімді айтып отырғаным. Барынша жақсы жақтарын алуға тырысыңыздар. Мұғалімнің артынан жүгіре беру керек, жүгіре беру керек. Тағы да университетке байланысты сұрақтар бар ма? Бал деген сияқты, стресс, білмеймін, сабақ қалай болады деген сияқты. Ең бастысы жаңағында айтып өткен күнделікті 90 болса А ма әлде Б плюс Б ма білмеймін, ұмытып қалдым шынымды айтсам. Ашып қарау керек транскриптті. Так, тағы да не айтайын деп едім. Ағай, сіздер курстар шынайы білімді болуды үйретесіздер. Я жоғары оқу орнында сұраған дұрыс шығар, бірақ білімді болашақ мамандар керек ақ түсінген жоқпын. Привет дейді. Так, старсаң жұмыстар туралы айта аласыз ба? Өтірік реферация, презентация жасап әкелейін деп жүгіре берсеңдерші. Иә, ондай да ұнайды оларға. Старста жайлы, старсталар жайлы не айтам? Старсталар ол сол курстың бастығы болады. Старсты болған дұрыс па? Дұрыс, иә. Ол қиын емес, ешқандай қиындығы жоқ. Список жазып отырасыз. Мұғалім сізге хабарласады, бүгін сабақ болмайды, бүгін сабақ болады, бүгін СРС болады, болмайды. Үй жұмысын жібердім, барлық балаларға хабарлап өтіңіздер дейді. Ешқандай қиындығы жоқ, ары кетсе күніне 5-6 минутта алатын жұмыс шығар, болды. Оның ар жағында көптеген оның плюстары болады. Мысалы, бір ғылыми жобалар бар болып жатса, 2-3 баланы тарту керек болса, мұғалім міндетті түрде старстан алады. Старстаның барлығы таниды, старстан біледі, старста ол активный болады, старста сабақ жақсы оқиды. Сондықтан старста болған ол әбден жақсы, ол дұрыс. Мен старста болған жоқпын. Сосын егер сіз связь жақсы ма қыздарға білмеймін, егер сіз старста болмасаңыз, бірақ старстасы бар адам болса, сол старстамен дос болған дұрыс. Рахмет сізге, бірақ сіз айтқан қасиеттердің бірі менде жоқ, точно қиналатын болдым. Ничего, мен бітірдім ғой, арайлым, мен бітірдім ғой, менде де ондай қасиеттердің ешқайсысы жоқ қой. Бітірдік қой, нормально тіріміз. Білім бар баста, МКМ прям керемет басынан аяғына дейін зерттеп шықтым деп айтпаймын, бірақ білім бар. Старстамен дос болу керек. Старстамен егер ерегесіп қалсаң, старста ұнамай қалса, онда бітті, сен қадалдың. Өйткені артынан мұғалімдер сұрайды бал қойған кезде, рубежканың соңында старстаны шақырып алады да, мына балаларды мен онша танымаймын, не істейміз дейді. Сол кезде старста айтады, Шахназарға давай, онша емес, не дым оқымайды,
өз білген бағаңызды қоя беріңіз дейді. Асылбек жақсы бала, ол тырысады, апай, мен білем ол баланы, жақсы мектептен келген, Асылбекке 95 қояйық деген сияқты. Сондықтан старста шешет, көп нәрсені шешет старста. Старста болған дұрыс, және старста бола алмай қалсаң, старстамен дос болған дұрыс. Активистер одағы да болған дұрыс па? Ағай, активистке жайлы қалайтсам болады. Активист болсаң, сен білікті маман бола алмайсың өзіңнің. Қай мамандыққа түстің, сен сол мамандықты басынан аяғынан зерте алмайсың. Активист болғаның қандай плюстары бар? Әртүрлі қарасын, әртүрлі адамдармен танысасың, қызық, концерт, әртүрлі ұйымдар, ұжымдар, видео түсіресіңдер. Студенттік өмір қызық, бәрі күшті керемет, бірақ сабақ оқып үлгере алмайсың. Сабақ оқып үлгере алмайсың, сабаққа көп қатыса алмайсың, бірақ ол жағдайда ешкім аптаса алмайды. Мына бала активист, мына бала мысалы мынандай ұйымда бар дейді да, ұпайларыңды қосып береді, проблем жоқ. Егер өлең айтсаң, гитарамен ойнасаң, білмеймін, билесең, университеттің атының шығуына қандай да бір үлесіңді қосып жатсаң, ұпай жағынан проблем жоқ. Ұпайларыңды қосып береді. Тіпті стипендияға дейін жеткізіп береді. Өйткені менде бір бала бар, қазір көрсетемін. Мынаны көріп тұрсыңдар ғой, ағашты. Міне, мынандай ағаш, прям вообще түк білмейді, ештеңке оқымаған, ән айтады. Бірақ стипендияда бүкіл ұпайлары 90, мысалы, 75 де емес, 80 де емес, 90. Бүкіл ұпайларын 90 қылып қойып берді. Өйткені ол жоғары университеттің оқу орнының атын шығарып жүр, әртүрлі жерлерде. Сондай плюстары бар, бірақ білікті маман болып шыға алмайсыз, ол точно. Оны адам өзі қарайды ғой. Повышенный стипендияны қалай алуға болады? 90-нан түспеу керек. Повышенный стипендияны алу үшін 90 ұпайдан түспеу керек. 75 пен 90 болса, яғни 75 пен 90-ның арасы болса, онда кәдімгі стипендия аласыз, повышенный болу үшін 90-нан. Стресс жайлы не айтады? Стресс деген самостоятельно работа студента дейді. Ойбай қиын дейтін дүние емес, рахат нәрсе, жақсы. Өйткені тура сол апайдың алдында тұрып сен отыр. Дамайсың, тапсырманы айтпақшы, стресс жайлы. Құрметті хандар мен мырзалар, стресс жайлы өте бір маңызды нәрсені айтамын, дұрыстап тыңдап алыңыздар. Стрессті мысалы бірінші аптада береді. Стрессті тапсыру керек 4-ші аптада мысалы. Бірінші аптадан бастап оқыңдар. Бірінші аптадан бастап тапсырманы жасаңдар. Мысалы сендерге білмеймін. Не айтсақ болады? Мысалы физиканы айтайықшы, нені айтсақ болады? Релятивистика, я мысалы, релятивистикада теңдеулер қайдан шықты, кім ашты, қалай пайда болды, мынандай теңдеулерді қорытып деп береді. Біз не істейміз? Мен, сен, бәрің сөйтіп істейсіңдер. 4-ші апта ма, мысалы, 4-ші аптаның мысалы қай күні дейік? 15-ші күні стресс дейміз ба? Біз 14-ші күні аламыз да, оқимыз да, 15-ші күні тапсырып қадаламыз. Қашан берді? Сол сәттен бастап сол тақырыптарды іздеп дайындала берген дұрыс. Сол берген күннен бастап, өйткені стресс деген дүниені 3 апта алды айтып қояды. Кітапта, интернетте бар, барлық жерде бар, оқисыңдар, дайындаласыңдар, еш қиындығы жоқ. Сыңатсыңдар ма? Сол үшін стрессте сосын ұпайлар өте көп. 12, 15, 20, кейбір 25 ұпай беріп тастайды. Сосын кейбір балалар бар, әр күн сайын сабаққа қатысады, мысалы, барлық, мысалы, күн сайын, мысалы, әрбір сабақ сайын, мысалы, 5 ұпай берілетін болса, сол 5 ұпайдың бәрін жинап, соңында, мысалы, бақылауда есеп шығара алмай қалды, 20 ұпайдың, мысалы, 10 ғана алды. Проблем жоқ, ол жаңа жақта жинап алған ұпайлардың саны 80, мысалы. Егер күнделікті жоғалтып, соңында рубишкада, мысалы, 20-ның 20-сын алсаңдар да, ар жақта 7 аптада жиналар көбейту, мысалы, 5-35, 35 балдың сенде, 5-е болса, 30 ұпайды сен аруының месте жоғалтып алдың. Болды, қадаласың, ары қарай қиын болды. Сондықтан барлығы өзінің уақытымен болу керек. Мысалы, бүгін 5 ұпай деді ма, сол 5 ұпайды алып ал. 3 аптадан кейін сен қазірден бастап оқыда, қазірден бастап дайындал. 3 аптадан кейін стрессің тапсырда, 15 ұпайдың ең болмағанда 12-13-ін алып ал. Рубишка деген қорытынды бақылау. Әрбір 90 сайын бақылау жұмыстарын жазасыңдар ғой мектеп. Рубишка деген тура сол 7 аптадан кейін. Сол рубешкан тапсырасыз. Әр жерде әрқалы СДУ-да ағылшынша бір нәрселер бар, КБТУ-да тоже ағылшынша бір нәрсе қылып айтады. Бізде мысалы КазГУ-да жаңағындай рубешка деп қана айта салады оны. 90-нан жоғары болса повышенныйды обязательно береді ма, және ол қанша? Иә, міндетті. Сессия тапсырасың, 90-нан жоғары ұпай алсаң 25 мың теңге қалтаңда. Сосын мұғалімдер сұрайды, кім повышенный
деп сен айтасың, менмін дейсің. Болды, мұғалім саған уже басқаша қарайды. Осындай дүниелер. Сондықтан бірінші курс өте қиын өтеді, өте қиын өтеді. Оқу керек, көп оқу керек. Қысқа сыртқы факторларға көп мән бермеңдер. Мен оқыған кезде бізге ондай ешқандай ақыл ешкім айтқан жоқ. Ақыл айтатын адам да болған жоқ. Ондай ешқандай трансляциялар жүргізілген де жоқ. Біз білген жоқпыз. Сөйтіп, біраз нәрселерден құр қалып қалдық. Келесі маңызды нәрсе, мына жақта бар ма? ҚТЛ-дың балалары. ҚТЛ немесе физматтың балалары. Қазақ түрік лицейі немесе республикалық физика-математикалық мектеп. Немесе білмеймін, мамандандырылған лицейдің балалары бар ма? Аха. Сендерге өте қиын болады басында. Өйткені ол көрсетілген сендер мектепте уже оқып тастадыңдар. Оқып тастадыңдар, көп нәрсені мысалы комплекс сандар. Оқып тастадыңдар ма? Оқып тастадыңдар, ә, комплекс сандар. Ықтималдықтар теориясы. Оқып есептерін шығардыңдар ма мектепте? Шығардыңдар. Векторлардың басынан аяғына дейін зерттеп тастадыңдар ма? Зерттедіңдер. Мысалы, кинематикаға байланысты әртүрлі күрделі есептер, көкжиекке бұрыштасай лақтырылған дененің қозғалысы, шұңқырға қарай түсіп кетті, импульсін сақталу заңы, әртүрлі қиын-қиын Ресейдің кітаптарымен шығарып, дайындалып қойдыңдар, сендерге өте оңай болады бір семестрде, білмеймін. Оқудың да қажеті жоқ, барды, қолыңды көтердің, талтайбең артына отырдың, барлығын алдың кеттің, бітті. Бірақ көп балалар ҚТЛ-мен мамандандырылған, сосын физматтың балалары екінші курсқа барғанда өшіп қалады. Сол үшін содан байқаңдар, өшіп қалмаңдар. Өйткені басында бәрі оңай болып көрінеді та, ары қарай уже оқуларын кемей кетеді. И көп бала, мысалы бізде мехматта да көп жерлерде СДУ болсын, IT болсын, КБТУ болсын, дәл сол ҚТЛ мен физматтың балалары екінші курстан бастап құлап жатады. Сондықтан абайлаңыздар. Басында мысалы қиын болады. Көбінесе алған балаларға қиын болады. Сабақта өйткені олар ұлттық бірыңғай тестілеудің білімін білет, сол программаны, бағдарламаны білет. А басқа бағана мысалы комплекс сандар, векторлар деген сияқты есептерді білмейді. Мына жақта физматтың балалары отырып алып шемішкедей шағып отыр. Сен білмейсің, саған қиын болады. Ол сырттай кішкене давка болады да, адамның кішкене мотивациясы содан түсіп қалады. Одан қорықпаңдар, ештеңе емес. Оқып қой, біз кәдімгі ауылдан келген балалар бізде повышенный стипендияны алады. Қалаң балалар алмайды, білмеймін неге екенін. Шын сөзім, бізде солай болды. Ауылдан келген балалар бізде повышенный алды, стипендиядан құлаған жоқ. Қаладан келген балалар, физматтың балалары, ҚТЛ-дың балалары құлап қалды. Неге екенін білмеймін, бірақ солай болды. Сондықтан ешқалай бөлмей, мынау қаладан оқыды, мынау бүйтті, сүйтті деп ойламай, берілген тапсырмаларды орындап оқи берсеңдер, бәрі нормально болады. Так, СРС деген не? Біз бағын айтып кеттік, ә, қалай болатын. СРСП дейтін нәрсе болды. СРСП-ға қатысу керек айтпақшы. Самостоятельная работа студента с преподавателем дейді. СРСП дейді. СРСП. Қазақшасы сөзсіз қой деймін, білмеймін, есімде жоқ. СРСП-ға қатысу керек міндетті түрде. СРСП деген не? Лекцияда не бе? Мұғалім түсіндіреді қайтадан. Сондықтан ма, СРСП-да қайтадан түсіндіреді. Лекцияда нені түсінбей қалдың, сол кезде СРСП-ға қатысып, мұғалімнен сол заттардың бәрін қайтадан сұрап алуыңа болады, солар түсініп кетуіңе болады. СРСП-ға бал қойылмайды, бірақ қатысқан дұрыс. Мен мысалы ешқандай СРСП-ға берген жоқпын 4 жылда. Қандай СРСП-лар болады, барлығына қатысатын. СРСП-ға обычно басында мысалы адам қатысса, соңында өз 4-5 2 адам қатысады. Екінші курстан кейін СРСП деген нәрсені болмайды, оған міндетті түрде қатысу керек. СРСП-да өйткені мұғалім лекцияда түсінбей кеткен дүниелерді басынан аяғына дейін шайнап түсіндіріп береді. МКМ-ға түстің маңызды кеңестерді айтыңызшы. МКМ-ге түстім дейсің ба? Нені берді, соның барлығын оқи бер. Матан, ангиом, ертең бар, бәрібір соның барлығын қайттан шығарасың. Содан кейін барып, ең маңыздысы C++. Бағдарламау тілі әр жоғары оқу орында сіздерде қалай болатынын білмеймін. Қай бағдарламалау тілін берді, соның барлығын шығару керек. МКМ-ге қатысты айтатын нәрсем, ең маңызды нәрсе МКМ-де ол сандық әдістер. Сандық әдістер деген бақ бар. Методы дейді, чисмет деп қысқартып айтады. Сандық әдістерді түсіну керек. Ол
екінші курста оқисыңдар сандық әдістерді. Сандық әдістер екінші курс, үшінші курс, төртінші курс, барлық сабақ сендерде сандық әдістермен шығады. Сондықтан сандық әдістерді бір рет түсінбей қалдың ба, ол бітті, ары қарай қиын болады. Сондықтан міндетті түрде сандық әдістерді дұрыстап оқып түсініп алыңдар. Қашан басталды сандық әдістер? Бірден сол моменттен бастап түсініп оқып кету керек. Ага, я на геофаке, но у нас вышмат будет, да, болукер, болукер, вышмат, бельмим, нахта бельмим, декем, геофак-то была, ма, был мой, ма. А, сосын, тағда, летаға қалуға тұрспаңдар, жаздық семестерге кім қалады, жаздық семестерге жалпы бізде 100 ұпай болатын болса, сол 50 ұпайына жетпеген балар, яғни, 49-48 деген сияқты ұпайлар, ол жаздық семестрге қалған, одан бір рет қалдың ба, ол сөйт үйреніп кете береді адам, сөйт қала береді, қала береді, қала береді, жаздық семестрге қалмауға тұр. Жаздық семестрге қалмау үшін кереметтегі барлық дүниелерді оқып, ботаник болып кету қажет жоқ. Ең маңызды күнделікті сабаққа барып, берілген тапсырмаларды былай-былай-былай примерно-примерно орындай берсең, нормально 60 пен 70-тің ортасында смело ала бересің ұпайларыңды. Жұмыс істеймін жаздық семестрге қалмаңдар. Кейбір балалар бар, 6 сабақтары бар жаздық семестрге қалмаңдар. Ол жақта кредит саны бойынша есептелінеді. Ең қымбаты мен білмеймін, КБТУ ғой деймін, әлде ДУ ма, IT, да, ол да қымбат. Бізде мысалы 21 мың ба, 22 мың ба, сонда бір сабағың сенде шамамен 50-60 мың теңге болады. 2 сабақ болса 100 мың теңге. 4 сабақтан қалатын болады 200 мың теңге жерде жатқан жоқ деп ойлаймын. Оларды ақша төлеп оқымайтын болсаң, мен университеттен қуыласың. Олар міндетті түрде жазда алып, жүрістің бәрі өз қалаларына қайтып, қыдырып, демалып жүрген кезде. Жаздық семестрге қалған балалар жазда сол сабақтан бәрін қайттан оқиды, сессия тапсырады. И сол жаздық семестрден құлаған да балалар бар. Олар қайтадан ақшасын төлеп, қайтып пәнді. Сондықтан жаздық семестрден абай болыңдар. Ең маңыздысы. Жаздық семестр сабаққа мүлдем бармау керек қой. Сабаққа мүлдем бармау керек. 7 аптаның ішінде бір оқымаңдар жұмыс алмайды, бәрібір стаж жоқ дейді. Өтірік айтады. Сәлем, сәлем. Сосын жұмысқа байланысты көп балалар жазады, жұмыс істеген дұрыс па, жұмыс істеген дұрыс емес па деп. Оны мен екі салаға бөлген дұрыс деп ойлаймын, екі қатарға, иә. Бірінші адамдар кімге қаражат жетпейді, кімге қаражат жететін болса, онда жұмыс істеудің қажеті жоқ. Спокойно сабағыңды оқы, бос уақытың бар болса, білмеймін, кітап оқы. Анна Каренина қазақша кітаптарды оқы, Ильяс Есенберлиннің кітаптарын оқы, Абай жолын тағы да бір оқып шық, көшпенділерді оқы, білмеймін, Мұқағалидің өлеңдерін алда жатта, саморазвитиемен айналыс, спортпен шұғылдан, білмеймін. Егер қаражат жетіп тұрса, жұмыс істеудің қажеті жоқ, өздерің құрпаңдар, жұмыс істеп әлі үлгересіңдер, жұмыс істеп үлгересіңдер. Адамның өзінің жасында, оқитын жас кезде адам оқу керек, жұмыс істейтін кезде адам жұмыс істеу керек, бәрі өзінің орнымен болу керек. Студентсің ба, сен сабақ оқу керексің. Ал егер қаражат жететін болса, онда жұмыс істеу керек, ә? Енді егер выход болмаса басқа вариант таңдайтын, онда қиын-қиын жұмыстар таңдамау керек, өзіңе жететіндей бір жұмыстар таңдап, ол кезде иә, аз қыдырасың, аз ұйықтайсың, бірақ амалғанша егер қаражат жетпейтін болса, жұмыс істеу керек, сабақты оқып үлгеру керек. Үлгеруге болады деп ойлаймын, мен үлгердім. Қуаныш ағайларың үлгерді, жұрттың бәрі үлгерді, Абылай ағайларың үлгерді. Бәріміз үлгердік, бәріміз де жұмыс істедік, бәріміз де сабақты да оқыдық, жұмыс та істедік. Иә, аз қыдырдық, студенттік өмірді аз көрдік, бірақ нормально. Одан ешкім басыңды кесіп алмайды, бәрі нормально. Жұмысқа байланысты кальянщик төлемі өте жақсы, кемінде 100 мың теңге, 150 мүмкін, 200 теңге дейтін нәрсе бар, иә, қосып береді. Сонымен бәріне қосқанда кейбіреу 300 мың теңгедей алып жатады. Жолам қазір алып жатқан ол қаражаттың барлығы ертең бәрібір сол денсаулығымды емдеумен кетіп қалады. Жағдайларда одан 10 есепте қайтару керек. Сондықтан адамның денсаулығына
кері зиян тигізетін жұмыс жасамаған дұрыс. Кассир дейтін жұмыстар бар, білмеймін, көп қой жұмыстар, наборщик текста деген бар, нәрселер бар. Адам денсаулығына зиян тигізбейтін жұмыстар көп, солар официант бар көп. Официант қалады. Өте жақсы табады нұржігіт. Өте жақсы табады. Бір тойдың өзінен 10 мың теңгедей алады кем дегенде. Сондықтан проблем жоқ. Ол тұрып бір алып обслуживать еткеннен сен жаңағы жігіттігің одан төмендеп кетпейді. Сен одан нашар адам болып кетпейсің. Сен таза өзінің игің үшін қаражатты аласың. Сол үшін онда тұрған ештеңе жоқ. Кей көбісі намыстанады. Білмеймін неге намыстанатын. Пол жууға қалай қарайсыңдар? Неге жұрт намыстанады мен білмеймін пол жуудан. Ең рахат жұмыс. Күнде таңертең басың сағат 5-тен 6-ға дейін. Кейін орташа есеппен алғанда бір сағатын жуып тастадың болды, проблем жоқ. Рахат. 30 мың теңге зарплатаңды аласың. Күнде бір сағатта барасың. Нормально ғой, қиын емес қой. Сондықтан ешқандай жақсы жұмыс, жаман жұмыс дейтін нәрселер жоқ. Ең маңызды кері әсерін тигізетін жұмыс жасамаңдар болды. Педагогический мен научный айырмашылық қандай? Ат айтып тұр ғой, педагогический деген ол педагогикалық, мұғалім сабақ береді. Научный деген ол ғылыми зерттеулер, ғылыми жұмыстар жасайды. Енді сабаққа байланысты басқа сұрақтарың бар ма? Бірінші сабаққа байланысты СРС, СРСП бәрін айттым, рубежканы айттым, семестрді айттым. Сабаққа байланысты сұрақ бар ма? Бірінші семестрде неше сабақ болады IT-да білмеймін. Научныймен қандай жұмыстарға кіре алады білмеймін. Енді біттау сұрақ не сұрайды? Бірінші күні сұрамайды, бірінші күні сабақ өтесіңдер кәдімгідей. Ол жақта сен не білесің, сен сұрамайды. Ол жақта олар өздері үйретеді, содан кейін барып өздері нені үйретті, олар сол үйреткен нәрсесін ғана сұрайды. Енді сабақ жайлы сұрақ жоқ болатын болса, қыдыруға байланысты дүниелерді айтайын ба? Керек па сендерге? Қызық па? Қыдыруға байланысты, көшеде жүру деген сияқты дүниелер. Капец. Рахмет. Енді қараңдар. Қыдыруға сондай дүниелерге байланысты кімдерден қорқу керек? Сырттан келген балалардан қорқу керек. Қай болсын, бәрібір Алматыға егер түссең, егер Астанаға түссең, үлкен біз Алматы мен Астана ауылдан келген олар адамдардан қорқу керек. Өйткені басқа сырт қалада немесе ауылдан келген балада ол жақта ата-анасы тәрбие берді, 17 жыл бойы ешқайда шығарған жоқ, тәрбиеледі, мынандай нәрселер жасауға болады, мынандай нәрсе жасауға болмайды, қыдырған жоқ, түнгі клуб не екенін білмейді, барға барған жоқ, кафелерде болған жоқ, бильярд ойнаған жоқ, иә. Қалаға келді, ешкім жоқ, бір рет барды, түнде шықты, ұнады, екінші рет барды, ол мирасын білмейді. Шегін білмейді, қай жағын тоқтау керек екенін білмейді. Ол бір рет барды, ұнады, ол оны істей береді, істей береді. Бір рет түнгі клубқа барды ма, ары қарай қызық, көрді, бәрін көретін нәрселерін, ары қарай бара береді, бара береді, бара береді. Түнде жүрген қызық екен, бара береді, бара береді. Ішімдік ішкен қызық екен, іше береді, іше береді. Темекін шегіп көреді деген рахат екен, мен өзімді үлкен взрослы сезінеді екен. Мен мужик, жігітпін. Нормальный жігіт темекі шегеді дейді, соны алады, шеге береді, шеге береді. Ол мирасын білмейді, оны ешкім тоқтата алмайды, өйткені үйдегілердің барлығы басқа жерде, ол Алматыда өз жалғыз жүр, оның туысқандары оны ешкім тоқтатпайды. Сол үшін өте қиын болады. Сырттан келген балалар, Алматыға немесе Астанаға оқуға түскен балалар, өздерің тұстаңдар, ауыздықтаңдар өздеріңді. Ондай дүниелерге қазір бармаңдар. Барғың келсе, ол барасың ғой, бәрібір ол өзің өмірің, өзің білесің. Бірақ қазір емес. Курста бар, білмеймін, үшінші курстың соңында бар, ол кезде кішкене ақ пен қараны ажыратасың, адамдарды білесің қандай екен, ал қазір сен ештеңені білмейсің, мен деп ойлайсың, бірақ бір нәрсеге орнасың, қиын болады, жаман жолға түсіп кетесіңдер, өте қиын болады, соны
өздерін тұтанды. Қалаң балалары Алматы немесе Астанада өскен балалар, олар білет Мираны, олар уже білет барды, мысалы лаунжы барға көрді, үйіне келді, айтты. Оларда ауыздықтайтын, оларға шекті қоятын адамдарында, соны түсіндіңдер ма? И үлкен қалада өскен балалар, олар білет үлкен қаланың адамдары қандай екенін, қай жақты жақсы, қай жақты жаман екенін. Олар өздерін тоқтата алады, олар өздерін білет. Олар сол үшін қатты жаңағындай нашар дүниелерге көп бара бермейді. Білет, просто білет. А сырттан келген балалар, олар оны білмейді. Бір рет дәмін татып көреді, ары қарай өздерін тоқтата алмайды. Ең маңызды бірінші, екінші курста өздерін ұстаңдар. Сендерге ондай нәрсені жасама деп ешкім айтпайды, өйткені өмірі ол өзінің алдына. Просто менің сіздерге беретін кеңесім қазір емес, қазір ерте. Үшінші, төртінші курста жасай беріңдер, пожалуйста, бірақ қазір емес, қазір, өйткені сендер білмейсіңдер. Маңызды нәрсе, Алматы ол сендердің қалаларында емес. Қыздарға жайлы айтайық. Қыздарға жайлы не айтам? Қыздар түнде ешқайда шықпаңдар. Шын керек емес. Ертең шығасыңдар. 3-4 курста. Қазір сыртқа шығудың қажет емес. Жазады біреу. Жауап бермей ақ қой ол. Қалай айтсам ба екен? Жоқ, университетте біреу мысалы танысайық дейді. Сөйлесейік, бүйтейік, сөйтейік, керек емес. Қалаң баласы жасса, тем более керек емес. Қалаң баласын көрдің ба, все, қаш, керек емес қалаң баласымен сөйлеспе. Ауылдың баласы болса, нормально, сөйлесуге болады. Қалаң баласымен болмайды. Қалаң балалар деген, қалай айтсам ба екен, жігіттері көп жағдайда, бәрі демеймін, көп жағдайда кішкене қисықтау болады да. Қыздар қазір, в общем, көшеге шықпаған дұрыс қой сіздерге. Бармаған дұрыс, түнгі клуб тем более бармаған дұрыс. Қазір бармау керек. Түгі өмір, бір рет өмір сүрем, ертең тұрмысқа шығам, ертең оның бәрібір күйеуім жасатпайды, қыдырып алайын деп, тықылам деп тыртықылып аласыңдар. Керек емес, өздерің ұстаңдар қыздар. Ұлдарға қатысты не айтам? Так, ұлдарға қатысты... Не айтсам болады. Мысалы, көшеде ерегесесіңдер ғой, а? Жігіттер. Мысалы, біреумен мысалы сөз байланысып қаласың, біреумен итерісіп қаласың. Біреумен мысалы тиісет деген сияқты. Басқа қалада білмеймін, нормальный шығар мысалы. Мысалы Айдос пен Айбек мысалы ерегесті ма, екеуі проблемаларын шешті да, бұрылып кетіп қалды, а? А, Алматыда олай емес. Жігіттер ма? Жігіттер бар ма мына жерде? Қыздар ғана отырма. Алматы ондай емес. Алматыда Айдос пен Айбек ерегесті ма, Айбектің ойлетті, сен тепкілеп тастайды. Айдосты тепкілеп тастайды. Сол үшін Алматы сендердікінде емес, басқа қаладағы айтқан сөзінде тұру, жігіттік қасиет, жігіттік құндылықтар дүниелер Алматыда рөл ойнамайды. Біреумен ерегестің ба, артынан тепкілеп тастайды. Үйіңе қайтып бара жатсың ба, тауып алып тепкілеп тастайды. Пышақтап кетеді, атып тастайды. Сол үшін жігіттер барынша сабыр болып, барынша көп жерде дұрыс, сенікі дұрыс болса да кешірім сұрайды. Сол үшін Алматы ол сендердің қалаларың сияқты емес. Алматыда сендердің қалаларың тәртіп жоқ. Алматыда сендердің қалаларындағыдай жаңағындай жігітпін деп санайтындай нәрселер жоқ. Бұл жерде Алматы тепкілеп тастайды. Алматыда жерде жатқан адамды, жерде адам жатқан. Мысалы сендер жақта жерде біреу жатса көмектесе ма? Мен білмеймін, мысалы Шымкентте, Таразда, Атырауда, Ақтөбеде, Жезқазғанда мысалы білмеймін, кім қай жақтан бар, Шудан бар ма балалар? Білмеймін. Жерде біреу жатса көмектеседі. Көмектеседі, не оқ қалды брат, или там қыз жатып қалса не оқ қалды. Алматыда ол емес, Алматыда үстінен таптап өтіп кетеді да, үстіндегі киіміңді шешіп, ішіңде қанша ақшаң бар, бәрін алып кетіп, қопарып кетіп қалады. Шын айтамын. Алматыда ол страшны қала, сондықтан сендер әлі оны көрмедіңдер, білмейсіңдер, не емес. Сол үшін айтып отырмын сендерге, абай болу керек. Проблема қай жерде болады? Проблема болады. Проблемасы бар жерде.
мысалы, фудкортта проблема бола ма? Мысалы, торговый центрларда, я? Торговый центр фудкортта проблема болады деп ойламайм. Көшеде проблема болмайды, концерттерде проблема болмайды. Проблема қай жерде болады? Жігіттер, сіздерге қатысты айтып отырмын. Проблема қай жерде болады? Түнгі клубта болады. Проблема лаунж барда болады. Проблема кафе, ресторандарда болады. Иә? Қай жақта ішімдік бар, қай жақта бұзақылар жүр. Сонда жерлерде проблема болады. Онда жерге барма, вот и все, проблема жоқ. Ешқандай проблема бол жерге бармасаң. Астанада тура сол. Мен екі үлкен қала жайлы айтып отырмын. Астана және Алматы. Проблема болса, сен проблемаға қатыспа. Мысалы, дедовщина дейді ғой. Өтпейтін әңгіме ол деген физматта да бар, ол деген барлық жерде бар. Қатыспай-ақ қой ондайға. Мысалы, қатыс деп ешкім не істемейді ғой. Зорламайды ғой. Қатыспай-ақ қой, кетіп қал. Мысалы, университетке бардың бірінші курс, екінші курстар алып сөйлеп жатса, мен бос емес, мен ондайға араласпаймын, маған тиіспей-ақ қойыңдар жігіттер деп кетіп қалсаң, ол енді жігіттің өзінің қалай айтсам болады, мінезіне, жігіттің қайсарлығына сөйтіп кетіп қал болды. Қоймайды, қашып кетті. Сосын үлкен қалада төбелес жайлы айтайын ба? Жігіттер керек па? Төбелес жайлы. Жұдырықтасу дейді ғой былайша айтқанда. Жұдырықтасу. Ұнайды ғой бізге жұдырықтасу деген дүниелер. Жұдырықтасқан, жұдырықтасатын жерлер болады, жұдырықтаспайтын жерлер болады. Егер біреу саған бір нәрсе десе, бұрылып кетіп қал. Сені кемсітсе, кешірім сұрап кетіп қал. Сондайсыңдар ма? Біреу жабылса, қашып кете сал. Мына айтқан сөздерім ең болмаса жігіттің құлағына шалынып, сол жігіт кішкене ойға түсіп, несе мен бір бақытты болам. Сол үшін кешірім сұрай сал, кешірім қандай не жоқ. Біреу тиісті ма, кешірім сұрай сал, боқтады ма, жарайды дей сал, ештеңке жоқ. Қашан қол көтеру керек, қалай ойлайсыңдар? Біреу тиісті, бұрылып кетіп қал. Артынан қоймай бара жатыр ма, егер сен мысалы бір стенаның артында тұрсың, иә, мысалы мынандай сияқты стена тұр, иә, сен стенаның ар жағында әпкең бар, қарындасың бар, мамаң бар, папаң бар, саған мысалы адам келіп тұр, ондай кезде не істейсің? Ондай кезде сындыру керек. Сондар ма, өте жаман нәрсе. Егер жаңағындай дүниеге дейін баратын болса, ол же предел. Ол сындыру керек. Білмеймін, кем дегенде мұрнын сындыру керек, құлағын сындыру керек, тісін сындыру керек. Өлтіру керек қой былайша айтқан кезде. В прямом смысле жылату керек ана адамды. А ондай жағдайға дейін орын алмаса, бұрылып кетіп қала сал, кешірім сұрап. Мына жақта білмейтін адамдар ақыл айтқан жақсы көреді. Менің жаңағы кеңестеріме байланысты чорт болсайшы дей ма? Чорт деген қалай айтсам болады, мен білемін, мен білетін нәрсемді айтып отырмын. Мырза, азамат, қай адам жазған мен білмеймін. Мен білемін, сол үшін айтып отырмын. Сіз білмейсіз, сол үшін сіз сондай сөз айтып, қазір маған қарсы шығып отырсыз. Өйткені, мысалы, Бекболат, брат, как дела? Мысалы, Бекболат екеуміз ерегесіп қалдық, Бекболат екеуміз ерегесіп қалдық, Бекболат екеуміз, мысалы, мен мысалы Бекболатқа тиістім, ә? Мен мысалы Бекболатқа тиістім. Артынан мысалы Бекболатты тепкілеп жатырмыз, ә? Бекболат алды заявление жазды мысалы. Егер менің крышам бар болса, менің ауқатты адам болсам, Бекболат маған штраф дейді. Сынатсыңдар ма? Бекболат маған штраф төлейді. Бекболатты соттап жіберемін енді. Сол үшін өмірде көп нәрсені сендер білген дегеннен кейін айтып отырмын. Көп нәрсені білемін деп айтпаймын, сендерге қарағанда көп білемін. Сондықтан мен бөлісіп отырмын сендермен. Кім ауқаты, кімнің күші көп, сол жеңеді. Сен таяқ жеп қалсаң да, ертең сен штрафтың сол адамға. Сол үшін ондай нәрседен аулақ болған дұрыс. Дұрыс айтып отырмын ғой, иә? Кім келсе, ең болмағанда бір адам келсе.
бар адамдар бар шығар. Келген жерде кешірім сұрап кетіп қалған дұрыс қой. Былайша айтқан кезде жігіттік деген ол сен төбелестерің емес, сен төбелесте қанша адамды жеңген, сен мысалы 10 шақты қызбен жүріп олар тастап кеттім, мысалы Дианамен сөйлестім сияқты, одан сен жігіт болмайсың. Жігіттік деген не? Жігіттік деген ең бірінші кезекте үйленгенге дейін жігіттік деген ол ата-анаға деген көмек, ата-ананың мақтанышы болу. Сен жігітсің, қарындасын мектепке апарып тастасаң сен жігітсің, бауырыңды, інілеріңді мектепке апарсаң, олардың үй жұмыстарын жасауға көмектессең сен жігітсің, көмектессе сен жігітсің. Әкең мысалы көз көрмейді, очки алып берсең сен жігітсің. Мамаң мысалы құлағы естімейді, сұлыққа қалу аппаратын алып бердің, сен жігітсің. Вот онау ер мінезді осы салат мен айта аламын. А қалғанның бәрі ол санасыздық. Басқа дүниелердің бәрі ол санасыздық деген ол мүлдем басқа. Үйленгеннен кейін әйеліңе және өзінің балаларыңа деген құрмет, оларды қорғау, өмірге деген өмірге үйрету, оларды кигізу, киіндіру, тамақтандыру, вот сол сен жігітсің. Басқа нәрсенің бәрі ол санасыздық. Сол үшін жігіттік пен санасыздықты шатастыруға болмайды. Чорт болып қалдым, бүйтіп қалдым, сөйтіп қалдым деп адам аристократ болу керек. Жігіт деген аристократ болу керек. Кім төбелеседі? Санасыздар төбелеседі, білімі жоқтар төбелеседі. Төбелесіп деген ол адам жігіт болып тұрса, ол барсын спортқа, дәлелдесін сол. Мастер спорта болсын, кандидат мастера спорта болсын, шетелге шығып шетелдегі адамдарды бағындырсын, ол сол жігіт мысалы, иә, төбелесіп. А көшедегі емес, көшедегі деген ол санасыздық. Ол өзін құрметтемеу, ата-анасын құрметтемеу, өзгелерді де құрметтемеу. Екі нәрсені шатастырмайық жігіттер. Келісетін жігіттер бар ма? Плюс қойып мен жалғызбын ба или мен сияқтылар бар ма? Казгуда қандай профессорлар сабақ береді? Мықты профессорлар сабақ береді. Оқу орындарының барлығында мықты профессорлар ғой. Так. 90 адамбыз ба? О, нормально. Енді қараңдар. Төбелес келе ма? Шындарыңдар. Менмен келісіңдер ғой, бірақ төбелескілерің келе ма? Мен төбелескім келеді. Мен өзім шынымды айтып отырмын. Мен сабақ беремін, иә, проблем жоқ, мектепте сабақ бердім, центрлерде, мен мұғаліммін, бірақ мен төбелескім келеді. Сендердің төбелескілерің келе ма? Төбелескісі келеді, иә, нормальный жігіт, басында ми болса, ол төбелескісі келеді. Не істеу керек? Спортқа бару керек. Қыздар деп кім ғой? Жігіттер спортқа бару керек. Спорт деген жақсы ғой. Қол алысасың. Қол алысу деген не мысалы? Дзюдода не істейді? Поклон жасайды, осы деп. Каратэде поклон жасайды, таэквондода поклон жасайды. Күресте, бокста мысалы қол алса, да, ол не деген сөз? Мен сенімен қазір спаррингке шығуға дайын, жақсы спарринг жасайық деген сияқты мағынада айтылған нәрсе, барлығы келісілген. Ол спорт, ол спарринг, ол жақсы нәрсе. Сол жаққа барды, сол жақта энергияны шығарып алуға болады. Бірақ көшеде емес, көшеде шығару насыздық. Қыздар шығып жатыр ғой деймін ақырындап. Сізді бір нәрсе айтамыз ба? Конор мен Хабиб не болды? Конор ғой. Бір екі рет құлатады, бітті сонымен. Балатты жібермейді. Мен Конор деп айттым ба, Хабиб деген. Хабиб ұстап алады, болды сонымен. Ағай сұрақ қойсақ қалай? Қойыңыз, Бердібек Сапарбай. Дзюдо сила дейді, ооо, дзюдо деген. Масқара дзюдо деген. Сондай әдемі, сондай мықты спорт. Самбо. Маған спорттың бәрін айт. Бокста, дзюдода, таэквондода, каратэде. Бәрі керемет, бәрінің қызық жерлері бар. Жақсы универлерді айтыңызшы. Жақсы универлер, жақсы мамандықтар бар. Что-то біз қойып кеттік, ә? Спорт, футбол жайлы айтып кеттік қой деймін, ә, жігіттер. Так, топ 10 универ. Білмеймін, әр университеттің бағы
қалай сол үшін мамандық бойынша бөлген дұрыс болады. Қыздар бар ма? Қыздар шығып кетіп жүрмесін. Өз-өзін тауға болады. Өз-өзінді қалай тауға болады? Спортқа бар. Қандай мағынада айтпақшы? Қандай мағынада екен жазып берсеңіз, мен берем өз-өзінді қалай тау керек екен. Мағынада екен түсінбей отырмын просто. Барымыз аға дейді, о, сәлем, сәлем. Бар болсаңыздар. Органика мамандығы қалай ағай білмеймісің айтайын. Органика мамандығын қоғамда. Жасұлан, тағы да нақтырақ қоғамда қалай сонда сіз не істейсіз? Өзің алмай жүрсіз, соны айтыңызшы, қандай мағынада? Ту білесіз ба, боғау сөз айту ма, қыздарға айту ма, білмеймін, шыңғыру ма, көшеде жүріп түкіру ма, қайсы нақты, қай нәрсе? Қысымын, рахмет, өздеріңіз қалайсыздар. Боғауыз, ағай авиацияға қай универ жақсы? Авиацияға? Авиацион университет біреу ғана емес па? Бердібек, авиацион университет бізде біреу ғана ғой. Алматыда, әлде бірнешеу ма? Білмеймін, Алматыдағысына әйтеуір бәрі мақтайды. Бағанағы жігіт жоқ болып кетті ғой, что-то сұрақ қойып, мен сұрағына бір жауап дайындап жатсам. Братан, қайдасың? Сұрағыңды до конца жауап берейік та. Татухасы бар қызға үйленесіз бе? Білмеймін. Ішіңіз болды так. Қалай айтсам болады, бетін үйтіп адамдарды бөлген дұрыс емес деп ойлаймын. Енді әр адам біледі ғой. Мынаның татухасы бар, мынаның татухасы жоқ. Мынау тақ мынау тақырбас емес, мынау темекі шегеді, мынау темекі шекпейді, мынау ішті, мынау ішпейді, шашық киінеді, мынау жабық киінеді, мынау боқтап сөйлейді, ұқсамай сөйлейді деп. Адамда притяжение деп болады, тартылыс. Тартылыс бар болса, тартылыс кез келген бағанағы саған ұнамайтын факторлар жеңіп кетеді. Тартылыс бар болса, саған ұнамайтын нәрсенің барлығын сен ұнатып кетесің. Қоғамда вообще әлі түсінген жоқпын жай. Проехали. Мен осы жаңа келдім, чоза тема тақырып болғанда бірінші курс студенттеріне кеңес болатын, сол жайлы айтып жатыр, жай ғана өзіміз сөйлесіп жатамыз. Қай жақтан сіз өзіңіз? Алматы қаласынан мен өзім. Толған жеріңіз Алматы. Өмірде не істейсіз? Сабақ беремін. Минут созылып кетіпті ғой, артық айт. Эх, сіздікі 15 минут деп созылып кетіпті ғой, артық айтсам ренжімеңіз. Енді созылып кетті, білмеймін, қысқа болып жатыр ғой әңгімеміз. Ұнамай бара жатса, қысқасаңыз білмеймін. Маған әңгіме диалогымыз ұнап жатыр, жақсы сөйлесіп жатырмыз. Өмірге керекті дүниелерді айтып жатырмыз. Қандай универде сабақ берсін? Мен университетте сабақ бермеймін, онлайн курсын жүргіземін, АОТ академиясының ұйымдастыруымен болатын нейрофизика курсынан сабақ беремін. Қыздарға қатысты бағын айттым ғой, көп ер азаматтармен сөйлеспеңіздер деп, иә? Қыздар бар ма? Қыздар сіздерге бір екі ауыз сөз айтып кетейін. Қыздар бар ма? Бір екі қыз болсын, а, болды. Ер азаматтармен сөйлеспеген дұрыс сіздерге қазір. Қазір, дәл қазіргі сәт. Құста алданып қаласыздар, алда кетеді. Сырттағы емес, мен өзім класстастарым, группаластарым, ұстаздарым, достарым да айты. Неге сөйлеспеу керек? Алдап кетеді. Адамды бірінші сырттай-сырттай сөйлесіп, сырттай-сырттай дос болсаң да, дос болу керек болса да, дос болғың келсе де,
сырттан сөйлес, адамды зертте, содан кейін ғана барып, болып, жаңағында ары қарай қарым-қатынас күшейтіп, жақсы сөйлесуге болады. А, алданып қаласыздар, алдайды, көп ұлдар алдайды. Әртүрлі сөздермен сөйлейді, әртүрлі мақтайды, комплимент айтады, қыдыртады. Сіздер, ондай адамдар өте көп, ондай жігіттер өте көп. Сол үшін қыздар әлі сөйлесіп үлгересіздер. Сол үшін қазір өздеріңізді барынша ұстаңдар. Жақсы жігіттер жоқ емес, жақсы жігіттер бар. Просто олар сізге ол адамдар кездескенше күту керек та, мінде кездесіп Құдай қаласа. Просто күту керек ол адамды. Бір рет алдасаңыздар, ары қарай қиын болады, ары қарай адамдарға сенбей кетесіздер. Көріп кетесіздер, ары қарай қыздар бұзылып кетеді. Қандай мағынада айтып отқанымды өздеріңіз де білесіздер. Сонда өздеріңізді барынша ұстаңыздар. Досыңды сыйла қымбатым. Қалай да? Дос болам десең, мендегі доспен достасқың, сендегі доспен дос болам. Сонда тұптарым көп па? Апырау неткен жақсы едің. Досым аз менің. Досымау. Тапшы. Достарыммен достастыр мені, болайын нақ құлын. Достықмын, достыққа жүрмін құмартып, деді, ұмытып қалдым. Сонымен кеңестер бір. Бірінші курс студенттеріне қатысты сабақ жайлы айттым. Жігіттер мен қыздардың өзін бірінші, екінші курста басқа кеңес бітті. Осы дүниелерді егер керек болып жатса, жақсы жақтарын алып, соларды қолдансаңыздар, жаман адам болмайсыздар. Азайып жатырмыз. Рахмет ағай. Бір кішкентай болсын, бір пайдам тисе жақсы. Құдай қаласа, үлкен бір екі күннен кейін сіздерге арнап бөлек трансляция түсіремін. Иә, видео сақталады. Адам кішкене өмір сүрген кезде тек өзіне ғана келетін қаражат жағынан пайданы ғана ойлай бермеу керек та. Ең маңыздысы қаражат, ол бүгін бар, ертең жоқ. Бүгін 200 мың алдың, ертең 0 алуы мүмкін. Адам барынша қоршаған ортасына кішкене де болсын пайдасын тигізген дұрыс, соған ұмтылдыңдар. Қаражат алысқа кетудің қажет жоқ, алысқа кетпейді ондай адамдар. Жаңағы рахмет ағай деген сөздерге жауап айтып жатқаным ғой. Ең болмағанда бір екі адамға айтқан сөзім тисе, ол жақсы болады да. Ең болмағанда бір екі адам ойы кішкене өзгерсе, менің сөздеріме құлақ асса, оның өзі мен үшін бір бақыт. Адам азайып жатыр, ештеңе етпейді. 50 адам он бірлерге болатын трансляцияны бір екі күнде түсіремін, Құдай қаласа. Екі күннен кейін шығар, 42-тің бір. Үшінші жұлдыздарына таман. Жазып қоямын өзімнің страницама, өзімнің парақшама жазып қоямын. Тағы да сұрақтарыңыз бар ма? Бар болса қойыңыздар, сұраңыздар. Мен айтам, жауап беремін, білсем. Студенттер, бірінші курс студенттер. Курс басталып кетті ма ағай? Мына тамыз ағымы бір сабағы қалды, 42-тікі 10-шы жұлдызынан басталады. 42-тің 10-нан басталады. Жазылу 9-на дейін. Алдын ала ескертесіз. Жақсы, ескермейін. Алға қарай отқан дұрыс па, арт жақ па? Қай жерде? Машинада ма? Машинада алдында отырған жақсы. Сабақта ма? Сабақта бәрі бір негізі. Алдында отырған дұрыс қой, алдында отырсаң жақсырақ түсінесің, мұғалімге көзге түсесің, алдында жақсы адамдар деп қой, жақсы оқитын балалар олар, жақсы балалар менде отырасың. Бірінші курста 11-лердің материалын өтіледі ма, аға, шамамен, я, бірақ дәл сол демейін, тура соның жалғасы деп айтайыншы. Бірінші курста 11-ші сынып бағдарламасының жалғасы, тарих, мысалы, тарих турасы, сол тарихты оқиысың да. Тарихты Дәурен ағайға қатысыңдар ма? Дәурен ағайға қатысыңдар, онда проблем жоқ. Госэкзаменді жақсы жазып шығасыңдар.
кәдімгі сол тура мектептің бағдарламасы, бірақ күрделі болады жоғары оқу орнында. Мектептің бағдарламасын білсеңдер, ары қарай кішкене-кішкене оқып, білімдеріңді ұлғайтып аласыңдар да, сессияны нормально жазып шығасыңдар, проблем жоқ. Ағай, грантта оқысаң, лекцияда ұйықтауға бола ма, сол лекцияны үйден жазса бола ма? Грантта оқысын, ақылы бөлімде оқысын, тура сол жерде жазған дұрыс. Лекция уақытында жазған дұрыс. Өйткені бір лекцияң 4-5 бет болады, оны біреуін жазбадың, үйге бар 4-5 бетті сен бәрібір көшірмейсің, ол сөйтіп жинала береді, жинала береді. Бәрін оқып уақытылы істеген дұрыс қой, лекцияда ұйықтаудың қажеті жоқ. Үйге бар ұйықта. А лекцияда лекцияның дұрыс. Мен просто өзім по себе білем да, қашан лекцияға барып, ұйықтап, ең соңында 3 күн 4 сағаттан көшірдім ғой бәрін. Оны еще жаттау керек, оқу керек, түсіну керек. Егер сен лекцияда отырып жазсаң, лекцияда отырып жазсаң, мұғалім сөйлейді, сен құлағың ести ма? Айтайықшы, мұғалім сөйлейді, сен жазып жатырсың. Мұғалімнің айтқан сөздерін естисің ба? Естисің. Сен қолыңмен жазып жатырсың, сен жазған заттарыңды қолың жаттай ма? Жаттайды. Сен көзбен көресің дәптеріңді. Көзің жаттады ма? Сол материалды жаттады. Сен уже үш нәрседен ұтып отырсың. Сол үшін тура сол болып жатқан сәтте оқыған дұрыс. Сол болып жатқан сәтте жазған дұрыс. Үйге барып көрудің қажеті жоқ. Мұғалім болу жақсы ма, ағай, білмеймін. Бұл әр адамға әрқалай ғой. Мұғалім оған бөлек трансляция түсірген жақсы шығар. Мұғалім деген қазір қалай айтсам болады. Ең бір последний жұмыс болды ғой, ең бір соңғы сорлы бір жұмыс болды ғой. Что там, брат, қанша бал? Аха тапсырдың, бір педагогическая тапсыра салдым, мұғалім бола салам деп. Олай болмау керек. Білмеймін неге екен, мұғалімдік дегеннің құндылығы неге соншалықты төмендеп кеткен. Мұғалім кім бола алады? Адамдарға түсіндіре алады. Өзінің энергиясымен бөлісе алатын адам мұғалім бола алады. А өзінің энергиясымен бөліскісі келмейтін, немесе бөлісе алмайтын адам ол мұғалім бола алмайды. Ол адамға өте қиын болады. Біз мысалы курсты жүргіземіз. Менің сабағым мысалы 3 сағат болады. Кемінде минимум 3 сағат болады. 3 сағаттың ішінде мен біраз шаршаймын. А оны көп адамдар түсінбейді. 3 сағаттық жұмысқа несінен шаршайсың дейді. А 3 сағат жұмыста курсқа мысалы 100 адам жазылса, сол мысалы 50 отырса, 50 адамға бірдей деген тарату ол оңай нәрсе емес. Живой болса ол да тура сол. Живойда сабақ берсең, сабақ беру дегеннің мағынасы сен өзінің энергияңды сол адамға беру керексің. Ол үйрету, есеп шығаруды көрсету емес, мұғалімдік деген ол мүлдем бөлек нәрсе. Мұғалімдік деген адам оқушының бойындағы таланттың немесе ынтаның бар екенін оған көзіне жеткізіп, оған соны көрсетіп, оны алға жетелеу, оған мотивация беру, өшіп тұрған шамды жандыру. Ал үйрету, есеп шығаруды көрсету, түсіндіру ол уже бөлек нәрсе. Ол второстепенный дейді, ол қосымша дүние. Ең маңыздысы ол өзінің энергияңмен бөлісе алу керексің. Сол мұғалімдік. Жақсы, біз 35 болып қалдық. Жоқ, 41 екен. Сонымен тағы да сұрақтар бар ма? Сұрақтар жоқ болса, онда тәмамдайық. Мен де үйдегілерім кеп қалған шығар тойдан. Үйге бар, тамақ ішіп, жатып ұйықтайық. Сонымен қыздар, жігіттер, ханымдар мен мырзалар. Сіз нешедесіз? 22-демін. Жоғарғы оқу орнын биыл бітірдім. Қай жылғы түлексіз? Мектеп болса, университет болса 2018, мектеп болса 2014. Жақсы, құрметті ханымдар мен мырзалар, осы біздің тікелей эфир тәмам. Тікелей эфирге кіріп, атсалысып, белсенділік танытқандарыңызға рахмет сіздерге. Мені тыңдап, сұрақтарыма жауап беріп, ағасып жатқандарыңызға рахмет. Өте қуаныштымын осында жалпы тыңдаушылар. Енді әрмен қарай осында трансляциялар түсіріп, осылай әңгімелесіп жатамыз. Сіздермен бірге тікелей эфирде болған мен, Сықақбай Шақымызар, келесі тікелей эфирде, келесі трансляцияда жүздескенше аман сау болыңдар. Пока.